елімізде онлайн дүкен тұтынушыларының құқығын қорғау шаралары күшейтіледі сауда және интеграция министрлігінің мәліметінше енді маркетплейс интернет дүкен және ақпараттық жарнама алаңы ұқымдар бөлек қарастырылмақ сонымен қатар онлайн сауда платформаларында сатушыларды тіркеу және аутентификация жасау міндеттеледі бұл ережелер тұтынушылардың құқығын қорғау туралы жаңа заң жобасына келіп отыр ведомствоның хабарлауынша онлайн бөлшек сауда көлемі триллион теңгеге жуықтаған интернет дүкендер арқылы көбіне телефон компьютер жабдықтары тұрмыстық техникалар мен киім кешек сатып алған